маңғыстаулық шаруалар төтенше жағдай жариялануын талап етуде. Өңірде 2 жылдан бері жауын жаумаған. Салдарынан аймақта егін қурап, шөп пен жем қоры сарқылған. Қуаншылықтың зардабын әбден тартқан шаруалар жем шөпті көрші облыстардан алуға мәжбүр. Алайда ол 4-5 есе қымбатқа түсуде. Тақырыпты тілшіміз Жазира Әбіл тарқатып айтады. Биыл Маңғыстау облысында 900 гектар жерге егін егілген, алайда оның өсіп шығатындығына күмән бар. Өйткені өңірге 2 жыл бойы мүлдем жауын жаумаған, мал шаруашылығы да ақсап тұр. Қазір мұнда шамамен 29 мың ірі қара, 80 мыңнан астам түйе, 120 мың жылқы, 600 мың қой ешкі тіркелген, алайда оның саны алда күрт азаюы мүмкін. Жаңбыр жоқ, енді бір айдан кейін жер қурап, қуаңшылық көріп кетейін деп тұр. Төтенше жағдайды хабарлау керек деп мана бір ауыздан әңгіме айтылды. Осы жағдайды қолға алып, елге, халыққа көмектесетін, шаруаларға көмектесетін. Біздің Маңғыстаудың малы азайып, төмен күрт өзгерісте жоқ болып кету мүмкіндікте тұр. Бүгінгі есепте арпаның килограмы 106 теңге, кебектің килограмы 92 теңге. Тасымалмен келетін болғандықтан қымбатқа түсіп тұр. Үкіметтен субсидия беріліп, тасымалдау жұмыстарына ақша бөлсе, малды аман алып қалуға мүмкіндік туар еді. Каспийде несібесін теріп жүрген балықшыларда да басына бар. Балық инспекциясы, шекарашылар қала берді. Тәртіп сақшыларынан қысым көп. Қолданыстағы заңнамада аймақ ерекшелігі ескерілмеген дейді олар. Каспийдің өзінің ерекшелігі сол балығы кешке ауланады көбіне. Күндіз аулана қоймайды. Біз көбіне кипал дейтін балық аулайтынымыз. Былтыр заң шықты. Түнде де аулауға болады, рұқсат берілді деген. Заң шығып еді, оны пограничниктер признавать етпейді. Учаскеге бөліп тастады жерді. Ол учаскеде бұл теңіз. Ол учаскеде бір күн болса, бір жыл болмайды балық. Мен басқа учаскеден барып аулайтын болсам, штраф тұрады. Сен жерің басқа, қайда жүрсің? Шаруалардың мұң-мұқтажынан бүгінде мәжіліс депутаттары да хабардар. Олар кәсіпкерлермен ауыл шаруашылығы саласында қордаланған мәселелерді талқылап, алдағы уақытта үкіметке арнайы ұсыныспен шықпақ. Төтенше жағдай жарияламаса, біз малды түгелдей қырып аламыз дейтін уәждер айтылды. Шынында да қазіргі жағдай соған келіп тұр. Осы кездесулердің қорытындысы бойынша арнайы ұсыныстар дайындап, үкіметке енгізеді. Заңға өзгеріс енгізу немесе басқа да бір ережелерге байланысты өзгерістер болатын болса, онда мәжіліс тарапынан немесе үкіметтің тиісті қаулыларына өзгеріс енгізуге бізде ұсыныстар дайындаймыз. Белгілі болғандай, Маңғыстау облысы құдық қазу үшін үкіметтен берілетін субсидиядан қағылған. Оның көлемі 50%-дай болған. Шаруалар соны қайтарса дейді. Ал аймақ басшысы су тапшылығын шешу үшін субсидияның тағы 30%-ын өз мойнына алатындығын жеткізді. Ендігі кезек үкіметте. Жазира Әбіл, Мұхаммед Шатқам, Атамекен бизнес арнасы, Маңғыстау облысынан.